Айман Шарипханованың бұл жолғы туындысы қазіргі танымал жанрлардың бірі қиял жанрында жазылған. Романда ерекше назар қазақ мифологиясына қойылған. Сонымен қатар шығармада екі әлемнің бар екені сипатталады. Олар реалистік және фантастикалық сәттермен ерекшеленеді. Жанр фэнтези сейчас очень популярен. Қиял жанры қазір бүкіл әлемде өте танымал, бірақ өкінішке орай түркі тілдес мифологиясында ертегілері мен аңыздарында бұл жанр қатты көрінбейді. Менің мақсатым қазақ ұлттық мәдениетін, қазақтың ұлттық қазынасын насихаттау үшін балаларға да ересектерге де оқуға қызықты болатын шығарма жасау болды. Қазақстандағы мәдениетті қолдауға бағытталған мемлекеттік бағдарламаларды қолдау қаламгердің кітап жазуына түрткі болған. Рухани жаңғыру, мәдени мұра сияқты бағдарламалар жазушыларды ұлттық сипаттағы шығармалар жасауға шабыттандырады. Абай әлемі сериясындағы бұл кітап мемлекеттік бюджет есебінен қаржыландырылды. Бұған себеп кітаптың мазмұны рухани жаңғыру жобасында қойылған міндеттер мен мақсаттарға жауап береді деп атап өтті автор. Эта книга издана. Бұл кітап Абай әлемі сериясымен жарыққа шықты. Жоба 5 жыл ішінде жүзеге асырылды. Міне 2022 жылдың соңында Айман Серғазинқызы Шарипханованың кітабы жарық көрді. Жалпы біздің Қазақстанда қазақ мифологиясы туралы шығармалар сирек жазылды. Бүгінгі таңда өңірімізде жазушыларымыздың осы бағытта кітаптары шыққаны қуантады. Айта кетейік, қиял жанрында жазылған бұл туынды өңіріміздегі соңғы 10 жылдықта балалар мен ересектер шығармашылығын қос қамтыған алғашқы шығармалардың бірі. Кітапхана қызметкерлері бұл шығарма өзге қаламгерлерге қозғау салар деген пікірде. Аружан Таубекова, Малика Мұхтарова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.